Мемлекетіміз үшін саяси маңызды шешім. Ардагерлер, мемлекеттік қызметшілер, ауылдық округ әкімдері мен кәсіпкерлер елбасы үндеуін талқылады. Қызылжар аудандық әкімдікте өткен кездесуде жиылғандар өз ұсыныстарында айтты. Толығырақ келесі материалда. Мемлекет басшысының өткен аптада жариялаған үндеуі бүгіндері қоғам арасында қызу талқыланып жатыр. Бұл құжат кеше бүгін қабылдана қалған шешім емес. Бұл туралы осыған дейінгі тұғырлы 5 реформада да айтылған болатын. Сондықтан конституциялық реформаны талқылаған қызылжарлықтар оның маңызы зор дейді. По своей значимости нынешняя реформа. Бұл реформа өзінің маңыздылығы бойынша 1995 жылы қабылданған конституциямен бірдей. Ол кездерде аяққа енді ғана тұрған еліміз үшін ата заңды бекіту үлкен шаруа болған. Соның арқасында бүгіндері Қазақстан дамыды. Ал мына құжат ендігі мемлекетіміздің дамуына серпін береді. Саяси жаңғырту екі бағытта жүреді. Оның бірі конституциялық өзгерістер болса, екіншіден бар заңнамалық актілерге толықтырулар енгізу. Яғни бізге заман талабына сай даму қажет. Жиынға қатысқан аға буын өкілдері елбасының кез келген бастамасы осы күндері өз өміршеңдігін дәлелдеді деп отыр. Айталық президент елорданы Алматыдан Астанаға көшелерде көпшілік оған сенімсіздікпен қараған. Десе де қазіргі таңда жас астанамыздың гүлденуі сол кезде қабылданған шешімнің дұрыстығын көрсетеді. Сондықтан Қызылжар аудандық ардагерлер кеңесінің төрағасы Жұмағали Қожахметов елбасының үндеуін қолдап өз ұсыныстарын да әзірлеп қойған. Я считаю, что закон о ветеранах. Бізде ардагерлер туралы заң жоқ. Ол еліміз үшін өте керек деп ойлаймын. Өйткені ардагерлер зейнетке шығып, әрі қарай да мемлекетіміздің даму жолында еңбектенуді жалғастырады. Жастарды тәрбиелеумен жұмыс істейді. Заң қабылданса, ардагерлер ұйымдары қаржыландырылып, мүмкіндігі кеңейер еді. Жалпы халық елбасы жариялаған үндеуді ақпанның 26-сына дейін талқылайды. Мағжан Ахмазина, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.